маған тікелей шығып сөйледі да. Мен айта кетейік, анау кешеде қабылдасып жатыр. Мен сіздің телефоныңызды алып едім дейді да, анау. Мен телефоным шеде жоқ та, мен YouTube-те де дейді жазылған. Бәрі сіздердің телефондарыңыз тұр. А соның бәрі бір жатқан бір жан перліктің түрі ғой. Оны қаяқтан іздеп тауып алатын оның бәрін. Біреуден сұрап алдым ба? Я тікелей сондықтан ғана астында әрбір осы біздің іздегенден сұрақтар барларға біздің әрбір жазбаның астында өзі не сілтемесі тұр. Сол сілтемеге кірсе арнаулы сайтқа кіреді. Сайтқа кірсе сіздердің телефондарыңыз қандай қарауларың бәрі соған Иван соны ыңғайлап қойған. Оны соны қайта-қайта айтып отыру керек. Ал жалпы қазіргі әрқайсының өздерінің деңгейлерін бар. Хабарды осындай қалыпқа түсіндіретін. Менім жаңағы сол қабырасқан адамға ол дәрет алу керек, өйтіп отырған дегендіктен ұят та енді оны. Оны мен түсіндіре алмаймын да дұрыстап. Өйткені мен төтесін неғып жіберуім мүмкін да. А сіздер білесіздер, ол әлі дәрет алудың да бәрін өздерің өткен, әркім өзінің деңгейін түсіндіре білу керек. Қазір топты құрып жатқанымыз, біздің осындай қызметтің әрқайсының өздерінің бір деңгейлерінде жоғарыдан төмен қарай түсіндіріледі. Ал енді тағы мынандай тағы хабарлар шығып жатыр. Ал өзі әлі ол мысалы деңгейіне жеткен жоқ. Сондай бір рухани деңгей қазіргі көріп маңдау көзі арқылы хабар алу, Құраннан хабар алу, Құран арқылы, сол арқылы қаншама адамдарға шипаланып жатыр, сол арқылы деректер дәлелденіп жатыр. Сондай жағыда жетпей тұрып мен енді барып анау барып сынап отырады да. Ана Қонысбайдың айтқаны дұрыс емес, анау дұрыс емес, мен болсам сөйтем деп. Әуелі адам өз амалымен кісілік деген амалымен көрсету керек та. Сен жақсы болсаң халық, Құдай өзі ешқайда сені қалмайды, қайда болса да Құдай халықтың алдына шығарады сенде болса. Ал қол енді Құдай шығармағанда мен осындай сөйтер едім, мен сондай қыламын дегеннің бәрі өтірік жалған жәнсе. Сосын тағы да мына енді көбейе береді. Біздің ана бұрынғы ауылдың кезіндегі жүрген сол аққу сұңқар дегендер, біз кезінде өйткен, біз керемет болғанбыз дегендердің бәрі, оның бәрі ол өткенде қалды. Енді сол шынымен керек болса өзі кез дәлелдеу керек. Мен енді сағы бір маған біреу хабар жіберіпті, мен жаңағы осындай қорқытып келетін едім, сонан қарасам ана аққулар маған дұрыс айтады, соны мен ана қорқытып келгенімнен сонан талай адамдар солан өмірге ұрпақ алып кетіп жолдар ашып кетті дейді да. Осы нәрсенің өзі мен деген ол Құдай емес, дұрыс емес. Қандай жағдай болсын, кім болса да болсын, олардың әруақтың қолдауымен сен бір себеп шығады алып келеді. Сен себеп шығады. Сондықтан ол анау барып мен сөйттім дегеннің өзі жұрттың алдына мақтанған біздің жалпы қағидамызға келмейді. Кімде кімді сөйтіп мақтанатын болса, оны халыққа тұратын ол дұрыс емес. Мен сөйтем, мен сендердің жолдарыңды ашып отырмын, ол жоқ. Әрбір адам мейлі ол қандай ол әйтеуір өзгерт болса ғана бір дұрыс енді. Енді оған түсіндіру ол басқаша. Ал енді өзің қазақ ұлтының әрқайсының арда атауында әруақтар тұр, әруақтың жетелеп жатыр. Бізде жаңағы дінді қиындатпаңдар деген әркім өзінен бастау керек та. Әркімнің өзінде тұр, сол өзіндегі әруағының сол Құранда оған Құранға қайшы әңгіме айтуға болмайды. Сендер өз қауымдарыңды түземесеңдер, Алла тағала сендерді түзеуші емес дейді да. Яғни сен егер де өз қауымыңды түзегеннен кейін, түзеуге соған қуат қосқаннан кейін мүмкін сондай Алла тағала сені себеп қылып жатыр. Сондықтан осындай әңгімелерде доғару керек. Мен сөйттім деген мейлі қандай топта болсын, ұйымда болсын, мен сендердің жолыңды ашамын, мен осыдан сендерге осындай жасағаннан сендер сонан керемет болып кетті деген. Егер де шынымен ол шынымен мен атын сұрап отырмын ғой, әлде қашан біздің арамызда жүргендердің бәрі әлде қашан бала көтеріп сондайға жетер еді ғой, сұрамайтынмыз, сұрап жатырмыз. Бірақ оны айналып келгенде өз жерінде тұр. Егер де мен сол керемет болатын болсам, жүр ғой менде ін бар, осы кезде білмеймін енді. Әлі 100 граммнан талай тұрмайды. Соны өніңді қойдырып алмайсың ба дейді. Мен қолымнан келмейді. Себебі ол өзінде тұр кілті да. Оның өзі қаламағаннан кейін, ал жұртты қаламаған адам өзі қаламағанды, мен сен зорлап сондай жолға саламын деген оның бәрі Алланың елшісінде айтқан. Сен қанша сұрасаң да өзің жақсы көргендеріңді жолға сала алмайсың деген. Алла ғана салады. Міне осыны ескеріңіздер. Менің әйелім үйге қонақ көп кісі келеді деп ренжиді.
Kattırabay. Sen paygambar üyine barıp, tamak şıp olsun. Şıkar gözünde sakalan üyine gelip, denizine karıp durdu. Tabi men şıram sözü batmağa karadı. Şimdi paygambarın artan kanca indi. Korkumuz basında bir dünya şıkır atıldı da dedi. Sol, kalın sonda. Şimdi... Paygambarın artan resip şıkkı tutuldu. Şimdi, kadir şimdi biz köp, осындай пайғамбар тұр шығы енді хадистерден соны не қыламыз да қалай деп ойланамыз да соның бәрін әлде қашан қазақта оның бәрі дәстүрге айналып кеткенімізге біздің ақылымыз жетпейді бұның бәрі себебі сол бүкіл пайғамбардың хадистерін бүкіл осы тұрған әулиенбейлерін онан бері жасаған құдайсының бәрі жинақталып қазақтың 90 ауызын сөздің тауықтай түйіні бар дейді да соның түйіні ол амал іс әрекет амал Amal menen sosun jağağı ne jasat ketken. Söz menen bektip ketken de. Sol misal kazakta aytadı go. 40'tın bir kıdır deyip. Konaq kuday, kudaydın bir nesi. O kazakta turğan bunu hiç qanday ol bunu. Sebebi nege ol osunday jağday mına qoyanı git. Jağ ne konaq kelse Koyu ekstabat değil mi? Yeah. Koyu ekstabat değil. Osların bari kezinde, osların bari ötken, yendi sol konakpen birge Allah Tağala sol kegen kıdırın beretin dəlil var da. Onun biri, men aytıp jürüm, osı mına kereylerdin içinde bolğan da, osı orta jünde, əlde orta jünde ma, tilkpenen, oyıkpen tilk degen ru qay nege jasa. Sol bir khan bolğan, өзінің ауылынан сол әбден жүнеден жоңғарлар шауып қырып кеткен кемпір мен екеуі қалған ғой сөйтіп әр ауылға барып сұрап алады ғой өзі сауын бер дейді сиырын біреуден сөйтіп малын сөйтіп жүрген соң жұрттың бәрі айтады ой пәлен бай еді анау не болды деп сөйтіп күндерін көріп жүрген сөйтсе бір күні алты кісі сау етіп кіріп келген екен да алты адам келген алты адам келіп отырған сөйтті де ол енді Алтыда енді несін бір ешкісі бар екен соны сойып әкелген ғой олар жемепті қолында тигізбеген қап мынар деп сосын сауып тұрған сиырын соны сойып алыпкен соны сиырын әкелгенде сол кезде айтқан екен да ол сен сынадық енді біз періштелерміз біз тамақ жемейміз депті да енді депті сен осы сиың бар депті мына қана қонақ сен сиың бар мына әйелің егіз бала туады деген соның несібесіне деген әйелінің есесіне байғұт үйінің қасынан қой айдап өтеді деген сол кезде ерте қой айдап өтеді таң ата сол кезде сен тұр да анау ен сала бер ен салған қойлардың бәрі сенікі болып қалады деген ғой ен салмағандар кетеді деген сөйтсе бір күні Дегуатса әйел тұр дейді пышағын қайрап жатты деген ғой пышағын қайрап қойғанда тұр қойлар келе жатыр деген атып тұрса қойлар өтіп алыр екен содан екі ұл болады деді ау деп енді біреуін тілген біреуін қойған тіліп қойып сөйтсе ана тілу деген оңай ғой көбірек тіліп жіберген оңай асығыс енді көбірек алып қалу керек қой ойға аз болған екен да содан сөйтсе сол қой несібесі келгеннен әйелі жүкті болып өмірге ойық пенен тілік деп екі ұл келген екен да біреуін ойық біреуін тілік деп қойған сөйтсе енді малдар ғой қараса шынында ана ойықтың малы аз тіліктің малы көп болған сонда кейіннен тіліктен көп тараған да ойықтан аз тараған екен да осы ойық пен сонда осы жаңағы менің әйелім үйге қонақ кезде соның бәрі осы қазақта небір мысалдармен тұр да небір ашық дәлелдермен тұр да бізге ана сол хадистерді мен сол хадистерді аламын да қарасам мен өзім қазақтың несінде мен айтамын бұл өзімізде тұр екен ғой деп айтып кеткен екен ғой деп қазір біз не істеп жатыр қазір тек қана арабта болғанда андай қылады да сосын өзімізден дейді қаяқтан ол қазір жоқ көрінбейді ол бір қата болармыз оған мен білгенім сен ана ауылда тұрғаннан кейін осындай нәрселер көп болды сол мен көбірек оқыдым сол кездерде сол есте қалған бұның бәрі қазақта тұр енді тіптен пайғамбарымыздың айтпай кеткенін көбірегін елемей кетті дегеннің өзі қазақта тұр міне осы шатақ болып жатыр неге олдай деген жаңағы шариғатта жоқ деген құранда тұр ғой сендерге елші келді көбірегін елемей кетеді деген біздің көп осындай
Ma әдет қорыптарымыз сол қазіргі сол кезінде Алланың елшісін көрдің ғой, елемейді ки себеп арабтар оны ұстай алмайды, сахабалар оны ұстай алмайды, олар қазақта тұр. Құдайыз. Біз соны жаңғыртып отырмыз. Елемей кеткен. Онда мына Құдай тамақ беру, дегі осы бірінші ата жолы сонан басталды. Қонақтан басталды да. Бір-бірімізге қонақ болудан. Керуен деген бір-бірімізге қонақ болу ғой. Керуен деген қонақ болу сол. Бізге не істейді? Әр қайсы шелпек алып шығады. Әр өз дастархан жасап шығады. Бір жерге барған кезде, отырған кезде, анау сен пәленші Сәуле сен дастархан жасайсың дейді. Сәуле дастархан жасайды. Сәулеге қонақ боламыз. Бәріміз керуенде жүреміз. Екінші пәлен жерге барып тоқтаған кезде, ата барған кезде, Мәруар сен дастархан жасайсың дейді. Мәруар дастархан шығады. Бұл Мәруардың дастарханы, сол жерде Құран оқылады. Сөйтіп керуенде жүріп бір-бірімізге қонақ болып жүрдік қой. Құнық ақырыш қандай? Қандай? Сөйтіп бір-бірімізді солай бір қазандан ашып, бізде тұсқандық махаббат қайттан пайда болды жалғанды. Кезінде сол, ең бірінші осы Абылай хан атамыз сол 300-дің басын жырған Түркістанда, қазанға, тұрған Түркістанда қазанға отты, қазанға тамақ бөлек аса дегенде, сосын ана толған ана қазанға салады екен. Үлкен қазан бар ғой. Соған салып сорпасымен сонан таратқан. Соған суды Тауасарұлы деген батыр болған, сол барып Алаш бабаның басында есікте бұлақ болған, сонан алып келген сол бұлақтан. Енді бұл түбі ашылады ғой. Сол бұлақтан суда келіп, сол қазанға құйып, соған қайнатып, сосын барып сол жерден ас берген. Сол кезде өзбек әлі Жәнібек атамыз соны қазанды алдыртты ғой. Сонан кейін берекет біле бастады. Енді қақпағын таба алмай отыр. Қақпа қайда бар табылады. Екінші қазан бар тағы да. Ол қазан екеу. Ол біреу тығылып тұр. Бір таудың бір несінде тығылып тұр. Мінекі сол қанда бір қазаннан ашылды дегенге Райымбек батырдың өзі осы неген қуып келген сол ана жоңғарлар келіп қуып келіп өзенге келіп ілеге келіп тыққан ғой. Сол кезде тыққан енді болды енді осыдан таңертең біз шабуыл жасаймыз болды. Бұларды қырамыз, ар жағы су қаяққа барады деп. Сөйтсе олар қамысты алғанда буып-буып ана атқа не қысып атпен жүзіп өтіп кеткен ғой бәрі. Бүкіл несімен. Қамыстың ішінде ол қамыс деген батпайды ғой. Аттарға сол байлап-байлап жүзіп өтіп кеткен. Іленің енді ол өте алмайды деген ғой ана қамыспен ол оңай жүреді. Кеме сияқты аттар аяқтарымен. Сөйтіп бір қазанды төңкеріп тастап кеткен екен. Сол кезде айтқан екен. Болды мынау қазан төңкеру деген. Бұл жаман ырым енді қазандарын төңкеріп кетем деген. Белгі қалдырып кеткен екен. Сондықтан мына қазанды тастамау, қазан не осы қонақ туралы, ол деген қазақты енді оны айта берсең, қонақ туралы қазір сол пайғамбарымыз сол бір хадисті айтып алатын болса, біз деген 100 деген мысал келтіре аламыз. Қонақтың қандай қадірі бар екен, қонақтың қандай жаңағы осындай беретін Алланың қонақ арқылы несібесі бар екен, оның қаншама бір несі бар. Енді осы қонақ туралы тағы мені неғаным, көрген осы бейнеуде осындай дәлелдер айтып отырмын хикметті. Бір жігіт айтады, мен енді өз қоңаша қалды, аға мен сізге айтуға болады дейді. Не болды десем? Ана бір екі бөлмеліде салып алған дейді, ана уақытша үй дейді. Жағдайым жоқ тұғын дейді. Сосын енді ана түн қараңғы болып кетті, ана бөлмеге төсек салып жатқан әйел дейді. Енді пеш жанып тұр дейді, үстінде не отырып қонақ болып дейді. Ассалаумағалейкум, құдай қонақпын дейді, бір шал кіріп келді дейді. Есік алдында дейді, адам жейтін ит бар еді дейді, ана кіргіздірмейтін. Сосын құдай қонақтың түбі отырып дастархан жайып, мен асығыстым деп айтты, жоқ мынау шай дайын тұр дейді де. Шай құйдық дейді, соны білмеймін, ауыз тимен. Тұрды да айтты, мен әкең сәлемдемесін айтайын деп көрдім дейді. Шошып кеттім, әкем өмірде өтіп кеткен дейді. Не сәлемдемін деп, соның тапсырмасын айтты дейді, әкең былай деп айт, былай мынандай орындайсың деп. Сонымен енді сөйтті, дастарханға сол бата берді де, шықты дейді. Шықты мен айттым да енді қазір ана ит бар дейді. Ой мен ит қатпайды дейді. Соған апыл ғопыл мен де ана кейін сыртқы киім түсіп шықсам дейді. Ит жатыр дейді күркесінде тап тыныш дейді. Із жоқ дейді, ана шал жоқ дейді. Көшеге жүгіріп шықтым шал жоқ дейді. Сонан кейін қорықтым дейді, бұл не болып кетті деп. Сонда да айтты ана айтып кеткен әкем айтқан соң бәрін істедім. Жағдайым бар, үйде салып алдым, жағдайым бәрі түзу дейді да. Сосын мен осы қонақ кәдет туралы тағы мен енді өлеңмен жаздым ғой. Бір бай бар екен да, өзі бір жағынан батыр екен да. Сосын үйіне қонақтар келеді екен.
Konak gelip, koyun soyup biret, bärin çağdayın jasay, çıkarıp, bura töben basına atıp da sabap sabap jübered eken de konaktarın. Sabap jübered, sosun bir buzukta bir estigen go, sol bay memeyimi, töbeles köreyin en de. Kazık. Kelgen, o, kulay konaktın de. Son kelet de, orad, koyun soyup biret, kütet, sosun yerten iki öngbelesi töben basına jaksı deyip de kete biret. Sosun bu tıratta sosun artan kup kuret de oy boy tahta ne? Ne? Töbülesmeyiz mi? Neye töbülesemiz? Sabamayızın bu benim de. Sabamayın deyip de. Oy sen pelinşenin ağlından gelip sabam jöversin. Tönşenin gelip sabam jöversin. Yen men de sabam deyip. Sosun ayıp deyip. Tıratır deyip ayıp. Olar kelse deyip. Kelet deyip. Men koyumda soyam deyip. Batasının özüme bergizet. Sosun koyum soğup deyendi. Dastarhan batasının özüme bergizet. Өзіңіз беріңіз, біз бата білмейміз деп. Құранды оқытам, Құран дейді, сондай уақыттар өз Құранды ашсам. Сосын енді мен асымның дейсін білім бермегеннен кейін, ақсын төлемегеннен кейін, сосын мен сонда сабап жіберемін. Мен ақсын алуым керек қой дейді да, мен дастарханның ақсын алуым керек, оның ақсын беру. Сонда ғой қонаққа деген алты ауыздың ауыз деген бар. Міндетті түрде сонда бата менен, ол бекерден бекер қонақ болмайды. Сен соны беріп кетуің керек та. Sen batanın sonunda birinin asının bernesini sen özün batan mı yürü Batalı yıl arzımas deydi. Sosun sabah yürüyordu. Az sen geldin. Kur'an okudun. Batasını verdin. Ben senin neki sabahım görüp. Akın tölendi. Kitabı verdin mi? Yeah. Ozun böyle. Müne olsun da kançam olsun da kazakta ulağı attı. İbrattı sözler var da. Ürgüler kalgan. Müne. Osu konaktan konakka dediğin. Konakta kalay çıkarıp sonra konaktan kanday olsun da Ол сон барытта енді бір хадистен аламыз да, пайғамбар сүйдеген екен деп қойпырмай, арабтар да сондай керемет болған екен, қазақ деген бишар екен, ондай жоқ. Көрдің ба олар деген сондай қонаққа деп. Ай, мінекей бізде біздің әріміз аяқ бассақ сол қонақпен байланысты ғой енді. Әрбір ісіміз осы қонақпен. Бірақ енді менде де қателіктер болды. Келет мені қонақ боламын деп мен кіргізбей жіберем, өйткені ол мен қарасам ордан болғап кетеді да. Я дәрет жоқ. А бұрынғы заманда ондай болмаған ғой. Тағы осындай болған. Қонақты қарсы алмай, қонақ тамақ дастарханын ол деген үлкен, ол кезде үлкен бір болып қателік, үлкен деген бір сұрау бар Құдайдың алдында қорыққан. Бір кісі келген, бір байдың ауылына, келет, сөйлетті, сөйдетті, шайын береді, сосын сәуін бұрттайды, тауыспайды, қоя салады, сол тамағына да қол тимей шығып кетіп қалады ғой сонымен. Сосын олар қалыпты бай келгеннен айтады, пәленше деген кісі келді, сөйтіп тамақтан дауысты емеді деп. Дереу бай түсінетті, сол бағдан бақсы, балгер, бүкіл нелерін бәрін шақырып алады да. Сөйтетті айтады, тамақты береді. Ана кісі осындай, мен дастарханнан дәмдатпай кет. Табыңдар мен, тамағымда не бар дейді да. Сонан сөйтіп, бәрі жақсы-жақсы дейді, сонан бір кісі айтты, мына суды қайдан алдыңдар дейді да, бұлақтан алып дейді да. Сол бұлақта сендер не қой шомылып, қой тоқтып бердіңдер дейді. Иә дейді, былтыр қой тоқтыққан. Сонда қой тоқтысаң иісі қалған ана кісі соны. Соны ішпей кетті. Соны иісін білді де, сосын тамағын ішпей кетті деген. Деп сосын барып таудың басынан барып бұлақтан су алдырып, сөйтіп барып малын сойып, ана кісіні шақырып, ат жапан айын берген екен. Міне. Ал қазір, енді қазір, мен бірде бір келіннің қолынан тамақ ішкен емеспін. Бір де бір өзім келіндерім, әнелерім келін қолдарын тамақ ішкенім. Тамаш мана кішінің несіне нан ауыз дейді мана нан ауыз. Бірақ бір рахаттан ол тамақ жеген. Олар намыс па? Бір де бір мен құдағайларым білмеймін, ол неге барғандығын. Маған тамақ беріп көрген жоқ. Бірақ соған біз намыстанбаймыз. Сонда ол келген қонақ ас ауыз тимей кетті деп анаған намыстанған ғой. Ал қазір сол қайда біздің қон? Немен мақтанамыз? Сол сияқты мен ешқайсында қазір қолдарымды дастарханын нан ауыз дей алмаймын мен. Сендердің осы қазір осының кереметінде жүрген ешқайсының мен тамақ іше алмаймын. Ол менің бір кісімшілігім емес. Мен кісімшілігім емес. Себебі ол дәрежеге лайық болған жоқындар. Сөйтіп отырып, өзінің маған нан дастарханнан нан татқыза алмайтындар мені сұрап отырады да. Қырш, сіздің анауыңыз дұрыс емес деп. Ой, сен керемет болсаң, өзің маған Ал нан ауыз дейікші дастарханын тамақ берерші. Соған жет, сонан кейін айт. Мен сол кезде сенің сыныңды қабылдаймын. Сонда Құраннан нанды биік қойған қазақтың сен сол мына ас бере алмайтын болсаң, сен ішің онан кереметінді айтты.
Kaz bizde sonday da. Kolundan bir yurtka aspir almayı jürüm. Erkeklerge. Bırak son, men anan büyükpün, men kerametim deyin. Sen evveli, ana birinci son nanının kadirine jetip al. Senin pisirgen nanındı, senin pisirgen asındı, son kez gelgen adam süysinip jetin bolsın. Енді сен ондайға жоқсың ба? Сосын сұрақ қоясың, мен неге бала тумадым? Мен ана неге өтпенді? Әрине ол болмайды. Себебі сен нанның әлінесіне қадірін жеткен жоқсың. Нанның қадіріне жетіңдер соң. Мен сол әре сосын айтырмын, өзіңе пеш салындар, нан пісіріңдер, сендер сондай, сендердің қолдарына жұт нан тартсын сен. Бірақ бірде біреу әлі істелген жоқ деп. Бірде біреу. Айнұр айтып ана жақтан бір неғып отыр, нан пісіріп сүйіп бала арқылы беріп жіберіп жатыр. Мен айттым сөйтіңдер. Міне соң келдім. Сендер сөйтіп сөйтіп тамақ бөліп жетіңдерші. Сосын мен мақтанайын сосын сендерменен. Міне көрдің ғой қандай. Ана гүл жанаттарын тамақтан кезек көтір деп. А бірақ онда не қылмаса да бұл тілдерім деген онан ұзын. Онан ұзын. Қолдарыңнан тілдерің ұзын болып кетті. Сосын әрине ол. Мына бірінші қандай сен мейлі қандай не бар тақуал әуелі тағамнан басталады. Сондықтан сен мейлің масқапшы тарихатшы ол сен өз тағамыңды арам араластырмай соны таза не қып яғни соған сен тамағыңнан жұрт жеп алатын болса сонда сол кезде айт та мен енді тақуалыққа жеттім деп болмаса ол тақуалыққа жатпайды. Ол тақуалыққа жатпайды. Осыны ескеріңдер. Жалпы ана Құранды оқығанда әрқайсысын бөлек көріп жас отсаңдар сонда мына не қылады адамға өзі сіңімді болады да мысалы мен дід болса ді деп айтып қоямын да дін мысалы дін дене немесе дін тұрғысынан алла бұйырмаған нәрсені оларға шариғат қылатын ортақтар бар ма дейді яғни қазір болса дін істері комитеті осының бәрі алла ол бұйырған жоқ мұны әмір берген жоқ сендер мына менің дінімді дін алладан түсті мейлі дін алланың сөзі мен сен Құранды сендер заңменен сендер басқарыңдар деген келді ма жоқ қой сол не мына 42-ші сүре 21-ші аятқа ашық қарсы оқыған ортақтарың бар ма сен ортақ қосып отырсың дейді да мынаған дін тұрғысында алла бұйырмаған нәрсені оларға шариғат қылатын дейді ортақтар бар ма дейді міне яғни дін ісінде оларға ашық түсініктер бар дегенмен өздеріне мәлімет келгеннен кейін олар өзара күншілдік қылып талас тартысқа өтті мына кітап берілген дейді 45-ші сүре 17-ші аят оларға дейді ашық түсініп берлік дейді ашық түсінік деген не ол ашық түсінік деген қандай білесіңдер ма оны мағжан атам бір ақ сөзбен өлеңмен бір шумақ өлеңмен айтып келді іздесем сөз табатын ақыл бар ма тыңдасам бой балқытан ақыл бар ма есіл сөзім есепсіз босқа кетсе жаулығы обалы жаулығы жоқ қатындарға деген енді ашық түсінік деген біздің ақылдарымызда тұр ғой төртеуі түгел болса төбеден келеді алтау ораз болса ауызда кетеді деп барлық нәрсе ашық бізде бар бірақ дейді сол ертең сол нақылдар дейді қалай дейді оларға дейді мәлімет келгеннен кейін дейді өзара күншілдікке мәлімет келгеннен кейін дейді яғни кітап келгеннен кейін берілгеннен кейін өзара күншілдікке түседі да білім келгеннен кейін осындай азырады деп отыр талас тартысқа түседі деп міне біздің сөз мұхаммед сені шариғат ісіне қойдық дейді енді сонымен жүр білмегендерің ойларына ілеспе 45-ші 18 яғни мұхаммед пайғамбарымыз шариғат егерде кімде кім мен шариғатты толық меңгердім дейтін болса міндетті түрде мұхаммед пайғамбарымыздан белгі алады яғни шариғатты сен толық меңгермей мұхаммед пайғамбарымызға сен ешқашан да қуат қозғалмай сендер аллаға және алланың елшісіне қуат қосасыңдар деген демек мен шариғатты толық меңгергенім алланың елшімен төрт рет кездестім бірінші рет сол шариғатты меңгергеннен кейін кездестім бірінші рет екінші рет барып сосын ол әрі қарай тағы да сол ана тарихатпен байланысы мағрифатпен байланысы ақиқатпен байланысып сөйтіп кездестім сол мұхаммед пайғамбар төрт рет кездестім содан кейін бар сосын арасында енді ол ғиса пайғамбары мұса пайғамбар басқа пайғамбарлар келді сонда енді сол мен кездескеннен кейін маған соны сол білімдерін жаздырды сендердің бәріңе бірдей кездесу ол міндетті емес ол неғылмаған
Sonuçtan yine de sendir sol Allah'ın yeşinin sol onun nesi kanday ol kezesu. Kalay kezesesin dedi. Mağana aytı sen ömürge üç rет келгенсің dedi. Üç rет келгенсің. Siz şimdi men de üç rет келдім. Сол üç өмірден хабар келді. Хабар алсаңдар, üç өмірге жалғансаңдар болды. Сендер шариғатты меңгеріңдер. Міне. Осылай түсіндірдім маған. Üç өмірден хабар алу керек. Өткен өміріңе жалғаның керек. Оның алдындағы өмірлеріңе жалған. Сол үш өмірге деп хабар алуларың керек. Сонда сендер мына үш өмір деген енді сол ол немен байланысты? Ешқандай жасы 40-қа толмаған пайғамбарлық жасына мен шариғатты толық меңгерінде айтуға қақсы жоқ. Себебі өмір үш нәрседен тұрады. Шариғаттың өзі. Сенің шариғатың 63 жасқа келгеннен кейін ана әй дейтін әже қой дейтін қожет қазақ соны айтып кеткен. Әжелікке келген сенде сен шариғатың толық болады. Оған дейін сен шариғатың толық болады деп айттыңдар. Міне шариғат дегенсі деген. Бірақ сонымен бірге сен тарихаттаны мағрифатқа да ақиқатқа жалғана бересің. Ал шариғатқа толық жанғаннан кейін барып сен пайғамбарға қуат қосасың. Әйтпесе жап жас болып алып мен шариғаттың бәрін деген маманымын дегеннің ана күжі ғой ана дұрыс сұлтанды осылардың бәрі жалған нәрсе. Үш әрәуішті өмір бар дейді. Сондықтан біз не өз? Сол ана ісімізді, көлеңкемізді, жастық шағымызды меңгермей, Шәкәр матамызды жастық шаққа жеттім. Бала, жастық шақ балалықтан өттім дейді. Міне. Яғни естілік болды, сен шариғатың түгел. Сенің шариғатың түгел болған кезде, сен Мұхаммед пайғамбарға қуат қосып тұрсың, енді қалған сенің амал әрекеттерің ғой, сен тарихатыңда, мағрифатыңда, ақиқатыңда осы хабар келе береді. Қазір сендер маңдай көзбен өздерің байқап жүрсіңдер. Кім тарихаттан хабар келтіріп жүрген, кім мағрифаттан хабар жүрген, кімнің ақиқаттан хабар беріп жүргені маңдай көзден ертең халық түсінетін болады. Ал енді тек қана көріп жүргендерім ол тек Ол әлі сол шариғаттан төл болмай айтқанда. Тарихаттан не алсаң, онда сендерде уахи есту пайда болады, үндестей бастайсыңдар. Ол тарихаттан. Ал енді ғылымнан терең түрде не алатын болсаң, ақиқаттан. Ол қазіргі ғылымда жоқ. Әлі оған сол хабарлар келген болса, ол ақиқаттан. Осылай өзі бөлінеді. Біз соны қазір маңдай көз арқылы анықтауға болады. Арасында осы мына жарнамамызды да өзіміздің айтып қоюымыз керек. Құдай қаласа енді Арыстан баба ордасын саламыз. Ол енді менің Арыстан бабасы ордасы салынған баста Алматыда. Айдыр өйтпейтіп салып едім. Енді қазір енді оның Алматы қалды ғой енді ол енді. Ол да құдықта қалды, бәрде қалды. Енді қайттан құдық ашылу керек Арыстан баба ордасына. Соған ниет қылып әйтеуір қолға түскен қаражаттарды жинап жатырмыз. Бұның бәрі енді сіздердің осы қатым құран арқылы келіп жатқан қаражат қой басқа қандай енді. Сол енді бізге қазір не керек? Құдай қаласа соны салам соған арамызда жүрген өнерлер болса, арамызда жүргендердің болса осы бір бұл да бір орданың бір дивусы болып қалсын. Қояндағы енді орда Сонда үлгісін шығарамыз оған болмады енді ол кәдімгі қалыпты бір немен шықты. Соған күйіз үй тұрғысындағы болып түсу керек. Ол жерге сосын жер алып Құдай қаласа әрқайсысына осы кезден бастап тізілесіңдер тізімге жер береміз. Кәдімгідей бір өздеріңе кім егем дейтіндерге өздерің ағаштарыңды егіңдер, басқа егесіңдер. Бірақ сол жерге сол жаңа жатақханасының барлығын қалып салуымыз керек бір жағынан. Сол өзіміздің қазіргі заманның болып жатқан технологиясы деген жақсы деп жатыр, бірақ соны біз мына ел биліктеріне көп қалыс қалып жатырмыз. Бұл мына боқтан газ алу, сол өзін-өзінің қамтамасы, күн энергиясын пайдалану, тағы да мына көп жағдайда қазір қоқысты ауылдық жерлерде де қазір қоқыс көбейіп кеткен көп қой. Тауар көбейді, Қытайдан да келіп жатыр, соны тастап жатыр айтып. Сондықтан ғана қазір қоқыстың өзінен газ алатындар бар мына украиндықтар жасап жатыр қазір ондай қытайдан да шығарып жатыр сондайларды қою керек өйткені біз жерді аялауымыз керек сендерден де бұрын жерді жақсы өңдегендер өткен олар да жойылды дейді
Bizden sonda burunğu zamanda sol yerin betinde osunday bolğan qoy. Osunday örkenetke jetken bolğan olar bizden de artıq öngdegen. Sonda birinci biz sol yer öngdeğimiz kerek, yermen jalğanımız kerek. Qalay da soğan bir niyettenip endi ol tağı bir nesi mınau sendir özlerin sol eksendir, mana bağış egesindir ma, ağaş egesindir ma, soğan en jaña mana tamşılatıp sorlatını qoyıp, bırak kündi sendir ol apta sayın baruğa mümkinliklerim bolmay. Ondan kezi basına ay adam koyamız, sol adamga sol ay sayın özlerin karajatlarını bölüp çıkarıp tırasındar. Oñay bolat da solay. Ya. Sol öz suarıp tırat, kütip tırat degende. Bul da kerek bolmay. Sözü bir adamga sonda jumısta tabılat bir adamga. Осылай осылай амал қылуымыз керек. Бұны енді ертең мен осы қаңтардың аяғынан бастап айтып атқан, ол қазір көктем ерте түседі, жылдата қалады. Ертең маған неге айтпадың дегендей болмасын. Мен өйтер едім ғой, бүйтер едім ғой деген. Бірақ енді сол мына архитектурық тұрғыда сіз балалары соны бір ұсыныстар болса, сол зікірменен, аянмен көретіндер болса, соны жинастырыңдар. Сол бұл бір енді өзіміздің арамыздағы жарнама. Altyazı M.K.